Жолдар бәрі тегесте, жолдастармен жол тауып, жетсек биік белеске. Жан достарың, сырластарың жаныңда, ойында да күл барында. Жақындармен мәңгі бірге болып, оттай лаулап жалында. Айқай өмір ғажап, болсын көңіл ғажап, кетсін мұң мен азап, өмірдің өзі бар. Айқай өмір ғажап, болсын көңіл ғажап, кетсін мұң мен азап, өмірдің өзі бар. Орындайтын Құдірет бізді өмірге жолдайды. Біз өмірді түсінбейміз бұл қайғы. Туа сала таудай бақыт күтеміз. Шын мәнде бақыт үлкен болмайды. Лүпілдеген тамырындай шекенің. Жеке сағат, жеке тәулік, жеке күн. Түсінбейміз үлгеріп те біліп те кейбір сәттің нағыз бақыт екенін. Құс сияқты сезінбейтін қанатын. Бақыт деген сәби әлі білмей тұғын өз атын. Бақыт деген сүйкімді бір дәм ғана, сүйгеннен соң ернің де қалатын. Ал, мынау бүгін біздің қыдырысымыздың куәсі болыңдар. үшінші күні. Бүгін Бүгін не? Мадикоштың жалғасып жатыр. Жоқ, бұл поклашка сені. Біледі ғой. Вагондар деген Вагондар деген. Бұл еті бар ма? Бар, астында. Точно? Самаурынымыз қайнап жатыр. Ет алмай, сұртынан Ризасыңдар ма? еғана салып қойып кетті. Екі қыдырдық, молодец. Өлең қайда ол? Неге бардық? Ясылайға барып, керемет училищеде болдық, Тұрағыров ауылында болдық. Өте керемет жер. Қыздарға рахмет, мына 71-лердің. Сондай ұйымшыл 3 күн болдық, почти. Ойнадық, күлдік. Бақын туысқанды болып жатыр. Давай, айта бер, сен айтасың. Өлең оқы. Мұқағали. Мұқағали Мақатаев. Өмір деген ұлы сапар осынау, қиындықтар кезіксе де жасымау. Өмір деген қарап жүрмей досымау, жұмыс жасау, жанұяңды асырау. Өмір деген дәл осылай жан бағу, әр қызыққа таңғалуда тамсану. Өмір деген өкініш пен қуаныш, өмір деген алдау және алдану. Өмір деген өз-өзіңді басқару, басқара алмай кейде шалқып мастану. Өмір деген тойу, баю, семіру. Өмір деген тиын санап аш қалу. 3 күннен бері әдемі саяхат болды, демалыс болды. Тамаша табиғаттың сұлулығын көретін көз керек. Оны жай ғана суреттеп, сөзбен айту, суретке түсіру ол бере алмайды. Әр адам көзімен көре білу керек. Сондай тамаша табиғат. Привет, Жылдағы дәстүріміз бойынша енді былтырдан бастап біз бастадық. Жылда бір жерге жиналып, жаңағы қыдырып отырамыз, басымызды қосып отырамыз деп. Сондықтан да енді басынан осы Абзал бастаған жеребені тартып, сол дәстүріміз ары қарай жалғаса береді. Енді келер жылы қай жерде демаламыз, соның анықтаймыз. Айт, қай жерде бар аттан айтса ше. Абзал деген. Ал Абзал. Бисмилла, рахмани рахим деп қояйық дейді. Яхта. Путешествие по Чимкенту. О,